Армысыздар, студияда жаңалықтар. Күннің өзекті оқиғасы мен айшықты мәселесі біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. 20 жыл бойы пеш жағып көмір тасудан қажыған Шахтинск қаласының тұрғындары наразылық білдірді. Өйткені орталық жылу жүйесіне қосамыз деген әкімдіктегілер жылу тартуға 6 миллиондай ақшаны халықтың өзіне төлеуге міндеттепті. Қарағандыдағы Қарқаралы ауданында 170 бас мал өртке оранды. Осыдан 3 күн бұрын басталған тілсіз жаудың аумағы 18 гектарды құрады. Қаламызда Елбасы жолы киноэпопеясының жалғасы түсірілді. Демалыс күндері маңызды жолдар жабылып, мәдениет үйі алдында кастингтен өткен 1500 тұрғын жиналды. Жиырма жыл бойы пеш жағып көмір тасудан қажыған Шахтинск қаласының тұрғындары наразылық білдірді. Өйткені орталық жылу жүйесіне қосамыз деген әкімдіктегілер жылу тартуға қажетті 6 миллиондай ақшаны халықтың өзіне төлеуге міндеттепті. Себебі 7-2 қабатты тұрғын үйді жылуға қосуға бюджеттен ақша қарастырылмапты. Ыстық құбырларға қарық болмаған тұрғындардың қалада тұрып ауылдың тірлігін жасауға ет үйренген. Қаланың қақ ортасындағы екі қабатты үй деген аты болмаса, таңертеңнен кешке дейін қорадан көмір тасып пеш жағады екен. 7-1-дей үйдің жылудан қағылғанына 20 жылдан асыпты. Содан бері Қараша халық әкімдіктің есігін жағалап әлек. Басымызда үй кредитіміз бар. Мен акиматқа айтатын өтінішім, істегіңіз келе ме, пожалуйста, елге бесплатно істеп берсін. Ол акиматтың міндеті. Біздің каждый двухэтажкада 16 пәтер бар. 16 пәтерге 60 мыңнан түсіп тұр. Бірақ ол 16 пәтердің бәрі төлей алмайды. Қала бойынша жылусыз отырған 7-2 қабатты тұрғын үйді орталық жылу жүйесіне қосу үшін 11 миллион теңге ақша керек екен. Бірақ оның тең жарымын атқарушы билік өкілдері өз мойындарына алып, қалған 5 миллион 800 мыңды халықтың өзі көтереді деп шешім шығарған. Бірақ бұл сомма халықтың наразылығын тудырған. Өйткені 112 пәтер иелерінің дені 30 мыңға қарап отырған зейнеткерлер. Менің жағдайым жоқ. Өзім әзірден жүрмін, жалғыз өзім тұрамын. Ешкімнен ешқандай көмек жоқ. Министрлігім керек, кімнен сұрауым керек? Ал жаураған халықты орталық жылу жүйесіне әне-міне қосамыз деген атқамінерлер бұл мақсатқа бюджеттен ақша қарастырылмағанын шегелеп айтты. Сондықтан 7-1-дей үйге жылу демеушілердің көмегімен жүргізіледі дейді. Спортивная көшесіне жылу тартуға барлығы 1500 метр құбыр керек. Оның жартысын біз таптық. Содан кейін техника жалдауымыз керек. Тұрғындар жылу жүргізу жұмыстарына қаржылай жәрдем жасауы тиіс. Бірақ өркениеттен жұрдаймыз деген халықтың биылда жылусыз қалатын түрі бар. Өйткені әкімдіктегілер қомақты сомманы айдың соңына дейін жинауға уақыт беріпті. Сондықтан орталық жылу жүйесіне бұл үйлер келесі жылы қосылуы мүмкін. Бірақ онда да жұмсалатын қыруар қаржының жартысын жұртшылық өздері төлеуі тиіс. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарқаралы ауданында 170 бас мал өртке оранды. Тілсіз жау салдарынан тағы 280 бас мал дер кезінде адал сойылып, етке тапсырылыпты. Осыдан 3 күн бұрын басталған өрт 18 гектарды құрады. Желдің күштілігінен тілсіз жау көрші тұрған Шикібай, Кенсай, Қарағаш жайылымдық жерлеріне де тараған. Жалынды ауыздықтауға 80 адам мен 10-нан астам техника жұмылдырылғанымен Ырымтай шаруа қожалығының 450 бас ұсақ малы отқа оранды. Әзірге шығын көлемі 175 бас малды құрап отыр. Жергілікті жауаптылардың сөзінше, Қарқаралы ауданының өзге елді мекендеріндегі өрт әлі басылмай жатқан көрінеді. Өрттің шығуы шөп шауып жүрген белді тасалының тұрғыны Оспанов Қанат деген азаматтың тракторынан кеткендігі анықталды. Бүгінде аудан бойынша ауа райының қатты ыстық және екі айдан астам уақыт жауын шашынның болмауына байланысты басқа да елді мекендерде дала өрттері орын алып тұр. Теңге құнсызданбаса бәсекелестікке ие бола алмайды. Ғылыми зерттеу институтының маманы мұнай құнының күрт төмендеп доллар бағасын жоғарылауы алдын ала болжанылған және іске асырылған уақыты келді дейді. Сол себепті орын алған экономикалық шиеліңіз заңды құбылыс деп отыр. Маманның сөзіне сенсек, теңгенің құнсыздануы заңды жағдай. Бұл жайтқа кәсіпкерлер баса назар аударып, үкіметпен бірге жұмыс жасаса алдын алуға болады дейді. Қуандық Салихұлын айтуынша, экономика деңгейін бір қалыпты ұстау үшін бизнес өкілдері басты назарда дейді. Яғни олар үлкен маңызды іс атқарып жатқанына мән беру керек, себебі түрлі кәсібилері жаңа жұмыс орындарын ашуға, түрлі техниканы қолдануға зор қолдау көрсетіледі деп отыр. Ал тұрғындарға маман үрейленбей, сабыр сақтау керектігін айтады.
Не хочется сказать, паниковать не надо. Үрей шақырмау керек. Оның алдын алмаса жағдай ушығып кетеді. Сонымен қатар барлық жүйе күйреуі мүмкін. Дүкендерге барып, азық-түлікті молынан алып жүгірудің қажет жоқ. Ол дұрыс емес. Бұл әрекеттеріңізбен сіздер бағаның өсуіне жағдай жасайсыздар. Және кәсіпкерлердің кәсібін арандатуға себеп боласыздар. Доллар өсе берсін, сабырлық танытыңыздар. Тіпті осы долларды тұрғындардың 80% қолданып жүрген жоқ. Ең бастысы, тұрғындар өз қалауынша өмір сүруі керек. Қазақтың басы қосылған қасиетті ұлытау өңірі талай тарихи оқиғаларға куә болғандығын ел аузындағы аңыздар мен тарихи ескерткіштер дәлелдеп тұрғандай. Қазақ қалмақ соғысындағы ел тағдырын шешкен бұланты шайқасы да осы өңірде өткен. Жоңғарлардың мұздай қаруланған қалың қолын алғаш қайтарған ұрыс 1727 жылы болды. Халық жадысынан ұмытыла басталған айқас болған жердегі батырлардың қорымына ұрпақтары ескерткіш қойып, рухтарына тағзым етті. Ғалымдардың пікірінше, Бұланты және Білеуті өзендерінің арасында болған шайқас 8-ші ғасырға тиесілі. Өздерінен бірнеше есе көп жаудың бетін қайтарып, халқымызға теңдік алып берген батыр бабаларымыздың құрметіне орай ескерткіш Қазақ хандығының 550 жылдығы аясында орнатылды. Мәрмәр тастан қашалған стелланың биіктігі 7 метр. Оған жоңғарлар мен шайқасқа қатысқан қазақ руларының таңбасы мен ұрыста шейіт болған батырлардың есімдері ойып жазылған. Сарбаздардың дулығасына ұқсатылған монументтің төбесіндегі найза халықтың рухын көрсетіп тұрса, төменгі бөлігінде қоршалған үш қалқан елімізді қорғап тұрғандай символды бейнелейді. Жезқазған бейне темір жолы өтіп жатыр осы жерден. Соған байланысты мынау Бұланты деген қазақтың тамаша сөзі, тамаша өзені ұмытылып бара жатыр. Сондықтан осы стансаны, Байқоңырдың қасындағы стансаны Бұланты деп атаса бір тамаша болар еді. Тарихи деректерге сүйенсек, Бұланты өзенінің бойындағы шайқасқа Әбілқайыр хан бас қолбасшы болса, Абылай, Бөгенбай, Қабанбай сияқты сардарлар бастаған 30 мыңға тарта қалың қол 2-3 есе көп жоңғарларды қынадай қырған. Осы жеңіс еңсесі езілген халықтың рухын көтеріп, дұшпанның құлдығынан құтқарды. Жұдырықтай жұмылса, қандай жау болса да жеңілуге болатынын көрсеткен ұрыс кейінгі Аңырақай, Орбұлақ басқа да қазаққа олжа салған байрақты ұрыстардың басы болды. Стелла қойылып жатыр. Солар ата-бабаларына ескерткіш қойып, атын жазып, арнау сөздерін айтып, қуанышқа бөленіп жатырмыз. Бұл олар үшін қажет емес. Осы бүгінгі қазақ халқы үшін қажет. Біздің бірлігіміз үшін, ел болып, ұлт болып ұйысуымыз үшін, тату тәтті, амаралы өмір сүруіміз үшін өткен тарихымызды еске алудың белгісі. Ел билеушілерінің ордасы бар Қазақтың басын қосқан ұлытауда бүгінгі таңда бірнеше ескерткіштер орнатылған. Бұланты шайқасынан кейін халық ол жерге тас үйіп, сол соғысты бейнелейтін суреттерді де салған екен. Ұлт руханиятының орталығы саналатын ұлы мекенде игі шаралар алдағы уақытта да жалғаса түспек. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Alugal, Galvin, Hercule. Galvin. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Ұлытау ауданы орталығында Қазақ хандығының 550 жылдығына орай конференция ұйымдастырылды. Жиын барысында мәлім болғандай, бұл өңірде 800-ге жуық тарихи археологиялық ескерткіштер бар екен. Осы қорымдарды түбегейлі зерттесе, ұлт руханиятына үлкен үлес қосылып, талай жұмбақтың сыры ашылар еді дейді ғалымдар. Конференцияда әртүрлі мәселелер көтерілді. Соның бірі Қазақ мемлекеті Алтын Орданың бүгінгі мұрагері екендігін айдай әлемге паш ету. Тіпті оған ресей және шетел ғалымдарының өзі нақты деректер келтіруде. Шыңғыс ханның ұлысына ие болып қалған Жошы хан, ел қамын жеген едіге, Алтын Орданың ең соңғы ресми ханы Тоқтамыс, халықтың басын қосып мемлекет құрған алаша хандардың Қазақ жерінде Ұлытауда мәңгілік орын тапқаны осы мәселелерге нүкте қоймақ. Зерттеушілердің айтуынша, Алтын Орданың мұрагері Қазақ екендігін әлем мойындаса, олар алаш жұртымен еріксіз санаспақ. Осы Қазақ хандығының ұлы мерекесіндегі бірінші тұжырым, біз Алтын Орданың заңды мұрагеріміз. Біз дүниежүзіне кім екенімізді түсіндірмейміз. Алтын Орданың орнындағы хандық десе, өздері түсініп, өздері зерттейді.
Жазушының екінші айтқаны, Ұлытаудың басына ұшар басы көкпен тілдескен стелла орнату. Ол ұстын қазақтың барлық хандарының және берекелі бірлігінің бейнесі болмақ. Тағы бір мәселе, Ұлытау өңіріндегі тасқа басылған тарих кітап болып шығуы тиіс. Себебі қасиетті өлкедегі тарихи оқиғалар мен құнды мәліметтерді басқа өңірлердегі халық біле бермейді. Бұл өңірде орта ғасырда салынған бірнеше қалалар топырақтың астында өз кезегімен зерттеуді күтіп жатыр. Ал осынау қасиет тұнған жерді сатпау керек. Батыр бабаларымыз жанын беріп қанын төккен жерді көздің қарашығындай сақтау алаш арыстарының идеясы, дейді жазушы Тұрсын Жұртбай. Жер отан, жер экономика, жер ұлттың, алаш ұлтының емін еркін өзімен өмір сүруіне беретін кеңістік. Жерді сатылса, әр сарбаз кімнің жерін қорғайды? Бүгінгі шайтанда Машкевичтің жерін қорғай ма? Терешенкенің жерін қорғай ма? Кімнің жерін қорғайды? Кім үшін біздің сарбаздар өлуі тиіс? Өкінішті бір жағдай, Темірланның Тоқтамысқа жорық жасағандағы арнайы жазған тасы Санкт-Петербургтағы Эрмитажда сақталса, бұрынғы орнына көшірмесі ғана қойылған. Сонымен қатар ең өзекті мәселенің бірі тарихи орындар мемлекеттің қамқорынан тыс ұмытылып қалған. Алаша, Жошы, Едіге, Тоқтамыс хандарға баратын дұрыс жол жоқ. Инфрақұрылым дамымаған. Туризм дамитын болса, ел экономикасы өркендеп, өзге халықтар да халқымыздың ұлылығын мойындайтын еді. Батыс Еуропаның қазір шикізат байлығы таусылған, түгесілген. Бұлар тек өзінің тарихи орындары арқылы ғана туристерден байшықана пайда тауып отыр. Және сол туризм арқылы елдің экономикасын дамытып отыр. Қазір мына қаржылық дағдарыс кезінде, мына тұрақсыз жағдай кезінде осындай туризмдік алқалар дамитын болса, біз көп нәрсені ұтар едік. Ғалымдардың пікірінше, Керей мен Жәнібек алғаш қазақ ордасын құрған Жамбылда Қозыбас деген жерде тарихи белгілер жоқ қатен. Ал сол хандықтың барлық жоралғысы осы Ұлытауда анық байқалады екен. Сондықтан Ұлытаудағы тарихи орындарға аудандық емес, республикалық облыстық деңгейде жағдай жасалу қажет. Жаңабек Нарев, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламызда Елбасы жолы киноэпопеясының жалғасы түсірілді. Демалыс күндері маңызды жолдар жабылып, мәдениет үйі алаңына кастингтен өткен 1500 тұрғын жиналды. Ресейлік режиссер киноның 5-ші бөлімі ерекше болады, дейді. Тіпті басты рөлді сомдаушы актерге дейін өзгертілген. Бұл биліктен күдерін үзіп, еңбек ақыларына зар болған кеншілердің көтерілісі кеңес үкіметінің соңғы жылдары. Күйзелген кеншілердің рөлін қарапайым қала тұрғындары сомдауда. Ал оларды сабырға шақырып, Назарбаевты суреттеген азамат бұрынғы Нұрлан Әлімжанов емес, Берік Айтжанов. Фильмнің режиссері де ауысқан ресейлік Сергей Снишкин. Ол Нұрсұлтан Назарбаевты елбасы емес, тұлға ретінде көрсетеміз, дейді. Елбасы туралы емес, ол да адам. Еш нәрсе жайдан жай болмайды. Бұл оның тағдыры. Кеншілердің алдына шығып батылдық таныту, ел басқару оның маңдайына жазылды. Кеншілердің көтерілісін суреттеуге 1500 азамат қажет болған. Оның бірі Мадина, басына орамал орап, бетіне күйе жағып ашынған кеншінің рөліне әбден кірдім, дейді. Алғашында аса сондай құнттамадық. Өз бетімізше күліп, үстіміздегі киімге үйренісе алмай жүрдік. Бірақ Назарбаев көзінің қиығымен қарағанда ғана, дауыс көтеріп кеншілерді сабырға шақырғанда ғана көз алдыма сол кеншілерді елестеттім. Киноның тұсаукесері тәуелсіздік күніне орай 1990-да көрсетілуі жоспарлануда. Гүлзия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімшілігінде өткен жиында бюджеттен бөлінген қаржы мектеп оқулықтарын сатып алуға жеткілікті екендігі мәлім болды. Сонымен қатар балалардың жазғы сауықтыру демалыс жұмыстарына жергілікті бюджеттен бөлінген қаражатын толығымен игерілгендігі де айтылды. Демалыс кезінде ұйымдастырылған түрлі іс-шараларға 166 мың адам қатысқан. Бұл аймақ бойынша алғанда барлық оқушылардың 99% құрайды. Облыс бойынша түрлі сауықтыру орындарында 149 мың бала жіберілген. Олардың 20 мыңы аз қамтылған отбасыларына шыққан. Балалар мен жасөспірімдердің жазғы демалыс орындары ретінде қала сыртындағы 13 лагер іріктелініп алынған. Былтырғы жылмен салыстырғанда демалушылардың саны биыл артып отыр. 78 воспитанников детских домов. Жазғы демалыс кезінде балалар үйінің 78 тәрбиеленушілері қонақжай отбасыларға берілді. Жетімдер үйінің тәрбиеленушілері толықтай жазғы демалыспен қамтамасыз етілді. Мектеп жанынан ашылған лагерлердің саны да артқан. Былтырғы жылы бұл көрсеткіш 370 болса, биылғы жылы 410-ды құрап отыр. Кемшіліктер де жоқ емес. Себебі жазғы демалыс орындарының жөндеу жұмыстарының кеш аяқталуына байланысты кейбір аудандарда лагерлер балаларды қабылдамаған.
из-за отсутствия финансирования в летний период. 2014 жылы Қазақмыс корпорациясына берілген факел жазғы демалыс лагері қаржының бөлінбеу себебінен биыл ашылған жоқ. Бұл Ақтоғай ауданы білім басқармасының балансында тұрған мекеме. Қазір басшылық лагердің келесі оқу жылының демалысына қарай қаржылық көмек көрсетуді қолға алып жатыр. Айта кету керек, жаңа оқу жылына орай 1,5 миллиард теңге бөлінген 89 білім беру мекемелерінің жөндеу жұмыстары аяқталып келеді. Облыс бойынша 740 білім ошағы қысқа 100% дайын. Ал мектепке жол акциясы аясында 3800-ден астам балғындарға түрлі материалдық көмектер көрсетілген. Жаңа оқу жылынан бастап 449 мектеп оқушыларды ыстық аспен қамтамасыз етпек. Ал асханасы жоқ білім ошақтарында буфеттік тамақтану режимі ұйымдастырылмақ. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда ауыл шаруашылық жәрмеңкесі басталды. Өткен аптада қала тұрғындары азық-түлік өнімдерін төменгі баға көрсеткішімен сатып алды. Ет, сүт, көкөніс және басқа да тұтынушылық өнімдерді облысымыз бойынша 8 аудан әкелді. Жәрмеңкедегі баға арзандығын тексеруге біздің тілшілеріміз де барып қайтқан болатын. Сенбі күні юбилейный дүкенінің алды ағы-жығы халыққа толды. Биылғы жылы бірінші рет өткізіліп отырған жәрмеңкеге таңғы сағат 9-дан бастап жұртшылық ағылып келіп жатыр. Ауыл шаруашылық өнімі әзірге жоғары сұранысты көрсеткендіктен сатушылар алдындағы сөрелер бірер сағаттардан кейін босап жатты. Все хорошо. Ну какое-нибудь пожелание скажите вообще? Почаще ярмарки. Ну не знаю, яйца пока хорошие взяла. А цены 95, цены ну крупные. Пойду, дочка. Пойдут. По цене, пойдут цены, да. Курица 250, это нормальные цены, спасибо. Осы ярмарка болған шайын осыраға келіп тұрам. Енді қазір барлық жағдай халыққа істеліп отыр ғой, осы халыққа істелсін. Шамалы әлі де болса кішкене қымбаттау енді. Егер тағы да мынау доллардың несіне қарамай осы халықтың жағдайын ойласа, халық жақсы болса еліміз де жақсы тұрады деп ойлаймын. Қарағандылықтар үшін шет ауданының шаруашылық өкілдері де өз өнімдерін әкелген. Бұл тауарлардың барлығы да халық сұранысын қамтып отыр дейді мамандар. Жыл кетінен 300 килограмм ет, қой етінен 300, жылқыда сиыр етінен 1 тонна әкеп отыр бүгінгі күнде. Жақсы өтіп жатыр, бағасы тиімді 900 теңгеден, қой мен сиыр жылқы 1100 теңгеден сатылып жатыр. Сүт өнімдерін әкеліп бәрі өтіп жатыр, жақсы. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай сауда жәрмеңкелер суық түскенге дейін өткізілетін болады. Алыдан кейін Шахтер стадионының маңайында ауыл береке деген атпен тұрғызылған алаңқайда ұйымдастырылмақ. Бұл жерде бүгін шет ауданы, жанарқа ауданы және жергілікті тауар өндірушілер өздерінің өнімдерін ұсынып отыр халыққа. Бағаларын көріп тұрсыз, таңғаларлықтар. Ешқандай өзгеріс жоқ. Мына көкөністер қайта төмен бағамен сатылып жатыр. Қазір мына қыркүйекте ауыл шаруашылығында өнімдерін өзінің еккен көктемде еккен өнімдерін қазір жинап алады, сондықтан одан да төмен болады деген үлкен үміт бар. Қарағандылықтарды таза өнімдермен қуантатын келесі жәрмеңке 29 тамыз күні болады. Енді әрбір аптаның сенбі күндері сайын Қазанның 15-іне дейін қаланың 6 белгіленген орталықтарында тұрақты түрде жәрмеңке өткізіліп тұратын болады. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасы журналистер одағының мүшесі, публицист, аудармашы Марал Хасен 70 жасқа толып отыр. Осы орайда облыстық мұрағатта қаламгердің жазбаларын жеке қор ашылды. Оған 50 жылдық еңбек болатын мақалалар, очерктер, қол жазбаларымен бірге әр жылда түсірілген фотоқұжаттар мен аудио-дыбыстық құжаттар қойылған. Марал Хасен сөзі мірдің оғындай ақиқатшыл қаламгер, дәуірінің дөп басқан ділмәр публицист. Қос тілдің тізгінін тең ұстаған аптал аудармашы биыл 70-ден есерген. Алайда жастарға айтар назы да жоқ емес, талантқа сеніп қана қоймай, оны әрі қарай дамытатын еңбек екенінде ұмытпаған жөн дейді қарт қаламгер. Қаншама талантты талапты жігіттер бар, солар өздерін өздері өсіргісі келмейді. Бір неге жеттім дейді, мынадай бір баспалдақтыр. Әр қарай енді кішкене дем алайын шы деп. Жоқ, жас кезіңде жұлқынып бақ. Жұлқын әргі жаудың бетін қайтарған батырлар шы. 70 жылдық ғұмырында ешкімге басын имеген өртұлға қарапайымдылық қағидасын ұстанған. 50 жылдық өмірім аудандық газеттердің азапты жолында өтті дейді Мараллаға.
танымал журналист еңбек ардагері медалімен, көптеген құрмет грамоталарымен, алғыс хаттармен марапатталған. Бірнеше кітаптардың авторы, Нобельдік сыйлық лауреаттарының шығармаларын қазақша сайратқан. Бүгін сол еңбектерінің жемісі мұрағатта мәңгіге сақталмақ. Талантты аудармашы танымал публицист Марал Хасеннің шығармашылығы жекетекті мұрағат құжаттар құрамына қосылады. Себебі жеке мұрағат қоры әдебиетшілердің, жас журналистердің, зерттеушілердің қызығушылықтарын оятатыны белгілі. Бүгінгі күні жастарға үлкен үлгі болатын осындай ағаларымыздың құжаттары мәңгілікке мұрағатқа сақталғаны дұрыс. Марал ағамыз өзі тек қана жазушы емес, және де талантты энциклопедиялық білімі бар аудармашы. Ол кісінің аударма кітаптары бүгінгі күні барлық кітапханаларда бар, біздің мұрағатта да бар. Әр оқырман оқиым десе, сол кітаптан біраз өзіне деген терең ойға итеретін бір өмірдің сырын, маңызын жинақтауға болады. Марал аға мемлекеттік мұрағат қорына 100-ге таяу еңбектерін тапсырған. Әрі бұл құжаттардың барлығы да түпнұсқа еңбектер. Сондықтан да оның маңыздылығы жоғары. Сондай-ақ кешке жиналған қауым өздерінің ақ тілектерін айтып, ән мен жырдан шашу шашты. Алатан құтты болсын туған күнің, бойына мол жинаған өмір сырын, заманның талабынан қалыспадың, көтеріп иығына салған жүгін. Меруерт Балкиева, Марат Күлкенов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда көрші елден келген кәсіпкерлердің бал көрмесі өтуде. Пасека Калашников омарташылары бұл жолы жаңа сыйлармен келді. Бір келі әселге, екіншісін тегін беретін жомарт сатушылармен тілшімізде сұхбаттасып қайтты. Сұранысы жоғары бал облыс орталығына алғаш келіп отырған жоқ. Бұл жолы олар шаһарымызға ара өнімінің 30 түрін жеткізген. Жабайы ара балы, балауыз, бал сүті, бал қарағай мен тау гүлдерінен жиналған әселдің емдік қасиеттері де жоғары. Бас ауырса, қан қысымы жоғарласа, тамаққа, тұмауға зор шипа. Здесь у нас свыше 30. 30 түрлі балдың өзіндік дәмі бар. Адамның талғамына қарай. Келушілер өте көп, өйткені сапасы жақсы. Сонымен қатар омарташылар конфитердің де сан түрін әкеліпті. Қанты аз, тек суға ғана бұқтырылған тосаптар оңтүстіктің өнімдері. Бір қызығы, тұрғындар екі келе тәттіні сатып алса, арнайы сыйға ие болады. Ал Кавказ, Ресейден келген балдың бір келесіне тағы біреуі тегін беріледі. При покупке екі келі конфитер сатып алушыларға бір келісі тегін. Оны өзі таңдайды. Кез келгенін дәмін татып ала алады. Балдың жаңа түрімен толықтырылған жәрменкеге қызығушылар Нұркен Әбдіровтегі спорт сарайына асығыңыздар. Көрме қыркүйек айының ортасына дейін болады. Гүлназия Мерханқызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.